Клок Тауэрге түсіп, сразу лутать етіп алайын. Әйтпесе мына жерге адам өте көп түседі. I'm so MTV. О, дробаш, базар жоқ. Қасыма біреу түскен сияқты ғой. Кім екенін қарап жіберейін. Ё-моё, мынау дегенің Hello? қыз ғой, достасып алу керек мынаумен. Давай, давай, осылайдан осылай. О, достасуға келісті болды. Жақсы болды ғой. Мә, қойшы, дәл солай ма? Ха-ха-ха-ха. Ей, тоқташ, мына жерде неғып стенка тұр? Клок Тауэрде тағы да адам қалған ба? Е, қасымда қыз тұр, понтоваться етіп жіберейін. Кәні, способность қосып стенкісін жарайын. Түсінбедім, стенка неғып жарылмады? Может, қате жіберген шығармын, қайтадан істеп көрейін. Жақыннан істеп көрейін, ал алыстан істемейтін шығар, бұл менің күшім, алыстап кеткен шығар ешкім. Мә, тағы да істелмейді ғой мынауын деген, ей, бұған не болды тағы да? Ух, жарылды ғой әйтеуір дегенде. Сен, қыз, қайдасың? Білін, қайқа кетіп қалды мынауын? Мынау мынаның қасында жүрген несі? Мынау кім тағы да? Мен сенің жаныңды аламын, бері кел. Сенің қолыңнан бұл келмейді. Не саған керек болса? Мені стенка тоқтатады деп тұрсың ба? Қазір көресің. Here we go again. 2,000 years later. О, жарылды стенка, ал енді бері кел. Ойбай құрсын. Немене? Достым, қайғырма, мен саған көмектесемін. Сен кімсің? Мен Алық, және де менің қасымда достарым бар. Біз сені түсінеміз. Қойыңдаршы, шынымен көмектесесіңдер ма маған? Рахмет сендерге, бірақ оны қалай жеңуге болады? Жүр, кеттік біздің артымыздан. Міне, межелеген жерге де жеттік. Мінекей, осының ішінде бізге бүкіл нәрсені үйрететін адам бар. Сендер кімсіңдер? Мен сендерді шақырмадым. Зашимщик братан, бұл біз ғой. Міне, мынау адамға бізге көмек керек болып тұр. Бұл Скайлер емес па? Қандай көмек керек оған? Жүріңдер артымнан. Не керек екенін сонда білеміз. Босс, босс, мына жерде Скайлер дейтін адамға көмек керек екен. Саған қандай көмек керек? Тренажерный ма, ұзын дробашпен атысу ма, немесе двухстволка ма? Қандай көмек керек екенін айт, және де біз саған көмектесеміз. Біз көмектесу үшін бәріне дайынбыз. Иә, рахмет сізге. Ничего страшного, саған зажимать етіп үйрену керек қой, ә? Бізге сол үшін ғана келеді. Кәні, Тимур, көрсетіп жібер оған. Мен мынаны қалай аламын? Осылайынан ба? Ақымақ, сен оны олай алмайсың, үйретші кәні. Қазір, күте тұр, Скайлер, көрсетемін саған. Мә! Бәсе, осылай тізерлеп отыру керек менің алдымда. Ойбай құрсын, ауыр ғой мынауын дегенін. Ничего, үйреніп кетесің. Жарайды, мынаумен осылай жоқ. Ой, ақымақ, мынауын деген ақымақ екен. Сен мынау тұрған Мигельді көрдің ба? Осыны зажимать етіп жатқызып тастауың керек. Иә, мен қалай зажимать ету керек екенін білемін. Осылайынан ба? Дұрыс істедің ба? Ақымақ, сенікі дұрыс емес. Добивать етесің тағы да. Don't forget. Бірақ мен бұны добивать ете алмаймын. Ақымақ, добивать ет. I'm joking. Қазір мен көрсетемін оған, осылайынан. Көрдің ба, Скайлер, қалай добивать ету керек екенін? Иә. Жарайсың, красавчик. Бірақ сенде скин неғып тұр? Біз скин қолданбаймыз. Е, енді дұрыс болды. Мен ең қиын тренировкалардан өттім. Енді мен Нойерді спокойно жеңе аламын. Ә, сен сондай күлкілісің. Иә, конечно, мен ғой енді бұл деген. Қайтадан келдің ба? А чё, мені күттің ба, не сен? Қазір өміріңмен қоштасуға дайындал. Дәл қазір. Сен мені жеңе алмайсың. Енді стенка маған кедергі емес, міне саған керек болса. Сен бұны қалай істедің? Қайда кетіп қалдың сен? Қыздар, қайдасыңдар? Ал енді сен жатып қалған кезде сенің стенкаң маған мүлде кедергі емес. Жоқ, өмірімді сақтай көр, өтінемін. Ничего, сен маған жамандық істесең де, мен сенімен достасқым келеді. Мен бұрынғы өмірімде Алик және де басқаларды ренжіткенмін. Давай, достасайық одан қайта. Сен тағы алданып қалдың ба? Міне саған. Сен мені алдадың ба? Мә саған керек болса, мен сенімен мүлде дос бола алмаймын. Сен менімен дос болуға лайық емессің. Жоқ, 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 мен тек қана дос болып, мүлде реніш болмасын деп едім ғой. Э, братишка, ты чё на? Біздің досымыз Скайлерді ренжітейін деп едім, мә саған керек болса. Тоқта, раз на раз, давай. Раз на раз ба саған, міне керек болса. Ну чё, Скайлер, давай сенің кезегің енді. Жіберіңдерші мені. Скайлер, давай, сен енді оны өлтіруге дайынсың ба? Бұрынғы үйреткен оқуларды есіне түсір. Иә, құп болады. Сау бол, Нойер.